Ассаламу алейкум, ардақтығайын эфирде бірін шығарғанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жаз шыққалы бері облысымызда судан жұққан инфекциялық аурулардың 49 жағдайы тіркелген. Айналасы 1-2 күннің ішінде полицейлерге көптен құрық салдырмай жүрген екі қылмыскер ұсталды. Судьяны шыбын ұрғышпен салып жіберген үшін 3 жылға сотталған Евгений Танковты жақындармен кездестірмей жатыр. Шілденің 31 күні Еуропа лигасындағы кезекті іріктеу ойынын қарағандылық Шахтер өз алаңында хорватиялық Хайдук командасымен өткізеді. Жаз шыққалы бері облысымызда судан жұққан инфекциялық аурулардың 49 жағдайы тіркелген. Осыған байланысты еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин Бұқара халықты судан сақтануға шақырды. Еліміздің бас санитары ашық су қоймаларымен белгіленбеген жерлерде және тексерілмеген бассейндерде шомылудың қауіпті екенін айтады. Сонымен қатар, әртүрлі инфекциялық вирустардың адам ағзасына ену қақпасы болып саналатын ауыз, мұрын, көз болғандықтан үнемі қолды жуып, таза ұстауды қаперге салды. Вирустық инфекциямен сырқаттанғандар саны өткен жылмен салыстырғанда өскені байқалған. Алайда жағдай бас қатырып алаңдатарлықтай емес, дейді Жандарбек Бекшин. Тіпті оның себебін ауруханалар мен емдеу орындарының заман талабына сай екендігімен дәрі-дәрмектің жеткілікті болуымен түсіндірді. Базарлардағы азық-түлік бағалары тағы көтеріліп жатыр. Облыстық статистика басқармасы сәбіз, пияз және күріш сияқты күнделікті қажетті тағамдар құны 14%-ға артқанын айтады. Алайда базар сөрелеріндегі аталған тауарлардың құны есепте көрсетілгеннен анағұрлым жоғары екені анықталды. Қалтаны жұқартып, халықтың басын қатырған азық-түлік бағасы жайлы тілші баяндасын. Естеріңізде болса, осыдан 2 ай бұрын қала базарларында картоптың бағасы 200-ге аспандап, жұрт назарын өзіне аудартқан еді. Бүгінде картоптың сатылымдағы құны 100 теңгеге түсті. Есесіне сәбіздің бағасы күрт шарықтап кеткен. Оны кейбір сатушылар қоймадағы өнімнің таусылғандығымен байланыстырса, екіншілері орынды жалдау ақысының көптігінен баға көтеруге мәжбүрміз дейді. Бір контейнерге біз күніне 3,5 мыңнан аренде төлейміз. Налог 1000 теңге төлейміз. Соның өзінде мусорға аға-баға болып отырып 5000 расход бар. Жол кіре мен тамағымызды айтпағанда. Сол 5000-ден артқаны біздің қалтамызға түседі. Ал әлеуметтік маңызы бар май, күріштің бағаларының көтерілгеніне тұрғындар алаңдаулы. Олар дәл тосап жабу науқаны басталғанда қант бағасы шарықтағанына да наразы. Бүгінде дүкен сөрелерінде қант 173, күріш 230, сұйық май 1400 теңге. Қарашағалық базардан сауда жасаудан қалдық дейді. По субботам на гасыре. Біз сенбілікті күтеміз, әйтпесе базардан сауда жасау мүмкін емес. 60-70 теңгеге қымбат. Картошка была по 200-180, а сейчас уже 65-60, даже по 50 упала цена. А морковка привозная, поэтому-то пока цена держится. А капуста уже местная идет, капуста сейчас 35-40 теңге стоит. Так что уже все подешевело. Десе де бұл өткен жылғымен салыстырғанда әлдеқайда көңілге жайлы дейді статистика басқармасының мамандары. Бірақ олар берген есеппен базардағы бағалардың арасында алшақтық көзгер бақ тұр. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ішкі істер департаментінің медициналық комиссиясының төрағасына қатысты сот үкімі шықты. Данияр Нұқыбаевқа қызмет лауазымын асыра пайдаланып, пара алды деген айыптар тағылған. Қазыбек би аудандық сотының үкімі бойынша кінәлі деп танылған оған 3,704,000 теңге айыппұл салынып, 3 жыл көлемінде мемлекеттік қызмет атқару құқығынан айырылды. Лауазымды қызметкер Данияр Нұқыбаев Елеусізев деген азаматты арнайы күзет мекемесіне орналастыруға өтетін дәрігерлік тексерістен өткізіп беру үшін одан 30 мың теңге көлемінде пара алғаны дәлелденді. Пара беруші сарбаз бен алаяқтық жасаған Махамбетшин де жауапкершілікке тартылды. Олардың әрқайсысы 1,296,000 теңгеден айыппұл төлейтін болады. Приговором Казбекгийского районного суда города Карганды. Қазбек би аудандық сотының үкімі заңды күшіне 9 шілдеден енді. Енді ол 3 жыл мемлекеттік қызметке жұмыс атқара алмайды. Сонымен қатар бекітілген айыппұлды төлейтін болады. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен.
Торговая марка «Галдин» представляет. Эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галдин». «Профиль Галдин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галдин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галдин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галдин» и «Галдек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галдин» – морозостойкий, надежный, прочный. Айналасы бір-екі күннің ішінде полицейлерге көптен құрық салдырмай жүрген екі қылмыскер ұсталды. Оның бірі өзін пошташымын деп таныстырып жүрген алаяқ болса, екіншісі ұрлық жасап, бойтасалап жүрген баукеспе екен. Күдіктінің алғашқысы 40 жастағы азамат өзін елге пошташымын деп таныстырып, ағайыннан сәлем жеткіздім деген желеумен баспаналарға емін-еркін кіріп жүрген. Жұрт сәлемдемен аламын деп есі шығып жүргенде алаяқ қолын әлінгенін жымқырып, қарасын батырып отырған. Және де мұнысын мұқтар жолға қойып алған екен. Полиция бұл задержан мужчина. Қалалық ішкі істер басқармасының орталық полиция бөлімі қызметкерлері алдап аруауда әдетке айналдырған алаяқты ұстады. Бірнеше қылмысқа қатысы бар күдіктінің үстінен тергеу амалдары жүргізілуде. Осы қылмыскерден зардап не болмаса, күмән туғызарлықтай жағдай байқаған. Болсаңыздар, 102 немесе 51-06-91 нөміріне міндетті түрде хабарласуларыңызды сұраймын. Ал екінші күдікті ұрлық-қарлықты аты шығып Теміртаудың полицейлері ізіне түсіп жүрген екен. Бірақ жер жұтқандай жоқ болған күдікті қызық жағдайда қолға түсіпті. Ол Астанадан Қарағандыға қарай тас жолда жаяу келе жатқан жерінен патрульдік полк қызметкерлері ұстаған. 28 июля сотрудниками областного батальона дорожно-патрульной полиции. 28 шілде күні облыстық жол патрульдік батальоны жаяу жүргіннің жазық далада жүргендігіне күмән туғызған. Құқық қорғау мамандары тергеу амалдары кезінде қылмыскерлерден күдікті мінез қылық байқаған. Талай жерде ізін суытып бойтасалап жүрген күдікті құрықталып Теміртау қаласының ішкі істер басқармасына жеткізілді. Қазір осы екі күдіктіде тергеу уақытысында қозғалған қылмыстық саясында жауапқа тартылып жатыр. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Кохар Абдрахманова, бірінші қараған телеарнасы. Судьяны шыбын ұрғышпен салып жіберген үшін үш жылға сотталған Евгений Танковты жақындарымен кездестірмей жатыр. Оның анасы кездесуге рұқсат ала алмай құзырлы орындардың табалдырығын тоздырып жүр. Қазір сот шешімімен келіспей апелляция берген Танков жағындағылар ғаламтор бетіне онлайн петиция жариялады. Оған қол жинап, керектесе елбасының атына хат жолдаймыз дейді. Мына кадрларда судьяға сапалақ сілтеген адвокаттың өзі артынша сыбағасын алғаны анық көрінеді. Судьяда тіпті залда тұрған басқа қорғаушы да тартынып қалмай жұдырық сілтеуде. Евгений Танков сот процесі басталысымен-ақ судья Алшынбековтың ар ожданына дейін тиген мойындаған. Бірақ екінші бапта айтылғандай оған әлімжеттік жасамағанын сапалақ пен желпу қиянатқа жатпайды деген желеу айтып баққан еді. Дегенмен әріптесін әжуа еткен адвокатқа судья 3 жыл мерзім кесіп берді. Бірақ шешіммен Танковтың өзі не оның туыстары келіскен жоқ. Олар апелляциялық шағымды да түсіріп қойды. Алайда қаншама күннен бері жауапты орындардың есігін жағалаған анасы қорғаушының шешімі шыққан күннен бері ұлымен кездесуге рұқсат ала алмай жүргенін айтады. Потом дело передали в суд. Маған прокурорлар әзірге кездесуге рұқсат бере алмаймыз деді. Бізге сотқа барыңдар деді. Сотқа да барып едік, ондағылардан да дұрыс жауап ала алмадық. Неге созылып жатқанын білмейміз.
Ал билік өкіліне әлімжеттік көрсеткен деген бап бойынша айыпталған Танковтың жақтаулары ғаламторда онлайн петиция жариялады. Онда сот шешіммен келіспегендер елбасыдан оқиғаны тікелей өз қадағалауына алуын сұрайды. Әзірге Танковты қолдау бойынша үндеуге қол қойуға ниет білдіргендердің саны 250-ге жетіпті. 3 жылға бас бостандығынан айырылған қорғаушының жақындары сот үкімінің заңсыз шығарылғанын дәлелдеуге барын салуға дайынбыз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жахан Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. 2014 жылдың жарты жылдық қорытындысы бойынша қала тұрғындарының саны өткен жылға қарағанда 5000 адамға артқаны белгілі болды. Ал жалақының орташа айлық көрсеткіші 108246 теңгені құраған. Сонымен қатар өндірілген өнім 119 миллиард теңгеге дейін кіріс әкелген. Бұл жайлы жарты жылдықтың қорытындысы шығарылған жиында мәлім болды. Шағын және орта бизнес бюджетке 32 миллиард теңгеден астам қаржы құйған. Олардан ендігі жыл соңына дейін 25 миллиард теңге түсім күтілуде. Қалалық кәсіпкерлік және өндіріс бөлімінің басшысы Таукен өндірістерінің көлеміне тоқтала кетті. Таукен өнімдерінің төмендеуі бүгінгі таңда басты мәселенің бірі болып отыр. Қаламызда 84 өндіріс жұмыс атқарады. Соның 25-і мардымды жұмыс істеп отыр. Қалғанының көрсеткіші мүлдем төмен. Бұл өндірістің ақсаңқырағанын білдіреді. Қаламыздағы ауыл шаруашылығында жоспарлаған жалпы өнімнің көлемі 2 миллиард 196 миллион теңгені көрсетсе, ірі қара шаруашылығы өткен жылға қарағанда 77,8%-ға өсті. Осының барлығын саралап келгенде ағымдағы жылда қала бюджетіне 18 миллиард 725 миллион теңге кіріс болғанымен, сапасы жағынан сүрінген мәселелердің бастан асып жатқанын құрылыс бөлімі басшысы жасырмады. Бюджеттік құрылысқа қатысты біршама мәселелер туындап отыр, бірақ жағымды жақтары да бар. Сондықтан қала тұрғындарын жаңа үймен қамтып, туындаған мәселелерді жою үшін қатаң шара қолдану керек. Аталған келеңсіздіктерді түзеуді өзім қадағалайтын боламын. Қаладағы әлеуметтік ортаның ахуалы өткен жылға қарағанда оңалды дейді шенділер. Әлеуметтік жұмыспен қамтылған және арнайы оқу курстарын оқыған адамдардың саны артып отырған екен. Жарты жылда әлеуметтік жұмыспен қамту бойынша 4374 тұрғын құжат тапсырды. Оның 2995-і мемлекеттік бағдарламамен жұмысқа орналастырылса, 154 құжат тапсырушы оқу курстарына жөнелтіліп, 251-і қоғамдық жұмыстарға тартылды. Денсаулық сақтау саласы бойынша өткен жылмен салыстырғанда дүниеге келген сәбилердің саны 0,14%-ға өсіп, жетінегендер 4,14% азайған. Ал қала бойынша 27 бала өлімі тіркелді, оның ішінде 17 сәби аймақтық перзетханада шетінеген екен. Сондай-ақ ағымдағы жылдың мамыр айында инфляцияға қатысты әлеуметтік 22 түрлі тауардың бағасы артып отырғаны анықталды. Өкініштісі күнделікті пайдаланған азық-түліктер инфляцияға байланысты жылдам өсуі жергілікті жұртшылықтың қалтасын айтарлықтай қағып отыр. Жиналысты қорытындылаған шенділер қаланың әлеуметтік экономикалық жайын арттыруда әлі де талай жұмыстар атқару керек екендігін тағы еске алып тарасты. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шілденің 31-і күні Еуропа лигасындағы кезекті іріктеу ойынын қарағандылық Шахтер өз алаңында хорватиялық Хайдук командасымен өткізеді. Жерлестеріміз екінші іріктеу кезеңінде латвиялық Атлантасты 3-0 есебімен тізе бүктіріп, жеңіс төрінен көрінген болатын. Ал хорваттар болса, Дандолк ұжымынан қос кездесу бойынша жеңіске жетіп, кеншілер шаһарына жолдама алды. Бүгін ел кубогының иегері қарағандылық Шахтер хорватиялық белді ұжым Хайдукқа қарсы дайындығын тиянақтады. Жерлестеріміз сапынан оң жақ қорғаушы Александр Симчевес сары қағаздарының көптігіне байланысты қос мықтының айқасын жанкүйері болып тамашалауға мәжбүр. Сонымен қатар жарақатынан әлі айықпаған жас шабуылшы Тоқтар Жаңылшыбай да бұл кездесуде ойнамайды. Әзірге Симчевестің орнына қандай футболшының шығып ойнайтыны белгісіз. Шахтердің бапкері бұл кездесуге орай қарсылас команданың көп ойындарын қарап, кемшіліктерін тауға тырыстық дейді. Қарсылас команданың қалай ойнайтынын артық тұстары мен кемшіліктерін тиянақты тексердік. Хайдук өте жақсы команда. Олардың көп футболшылары жекелеп ойын тағдырын шешуі мүмкін. Бұл ұжым шабуылдаушы футбол ойнайды. Мамандар ертеңгі ойын Шахтердің қорғаушыларына оңай тимейтінін атап өтті. Себебі хорватиялық шабуылшылар жылдам, соққылары да мығым көрінеді. Кумков та қорғанысқа ерекше көңіл бөліп, қарымта шабуылдарға иек артатынын атап өтті. Здесь как бы
Біз оларды техникалық жағынан жең алмаймыз. Себеб олар шабылдаушы футбол ойнайды. Тек тактика айып соққыларын ғана оларды жерге қаратуға болады. Физикалық дайындыққа ерекше мән беру керек. Қала тұрғындары сүйікті командасы Шахтердің Хайдукты жеңіп, келесі кезеңге жолдама алатынына сенімді. Қарағандыда атақты Батені Селтекті жерге қаратқан Күмікөп шәкірттері Қарабаттарды 2-0 есебімен жеңеді деп жанкүйерлер болжам жасауда. Да, я думаю, Шахтер победит Хорватов. Я менің ойымша Шахтер жеңеді. Олар өте күшті ойнайды. Олар Шерак Атлантас командаларының барлығын жеңді. Ертең Олан Қонысбаев гол соғады. Да. Да, ну, Шахтер всегда выиграл. Я Шахтер арқашан жеңіп жүрді. Менің естуімше алдында Атлантасты 3-0 есебімен жеңіпті. Енді Хорваттарды 7-0 есебімен жеңетін шығар. Енді Хорваттар жақсы команда ғой. 2-1 ғып жеңсе де жаман емес деп ойлаймын. Қос команда арасындағы кездесу бейсенбі күні кешкі сағат 16:30 өтеді. Келемдеушілерге есік ашық, билеттің құны бар болғаны 500 теңге. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гохар Абдырахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.